барлығы тіршіліктің кезеңі, жаңару кезеңі басталады. Қыстың суығы кетіп, қар еріп, беретінін көретін кез. 4 наурыз көрісу мейрамы. Бүгінгі күні Қазақстанның батыс аумағына берік арынған дәстүр жыл сайын жергілікті халық сағына күтетін бірде-бір салт-дәстүр болып саналады. Бір-біріне бір жасымен дейді. Ол есебімен осы жылға аман есен жетуімен дегенді білдіреді. Сондай-ақ үлкендерге ізет көрсетіп, ілтипат білдіретін дәстүрлі мереке. Танысы біліп атысымен көрісу мерекесін асыға күтіп отырған әрбір отбасы алдын ала дайындап қойған дастарханды жаяды, ет асады. Қазанда бұрқырап пісіп жатқан бауырсақтың иісі көрісу күнінің белгісі. Қазақ балаларымыз тоғыз жүрсін, дастарханымыз аралас болсын, қарым-қатынасымызға сызат түспесін деген ниетпен туған. Бүрсі күні пенденің аузы аққа, мал аузы көкке тиіп, адам-адаммен, жыл-жылмен көрісіп, бір-біріне тілектерін айтатын күн. Бұрынғы өткен реніш кешіріліп, ұраздық ұмытылып, көрші көлем бір-бірімен наурыз көжеге шақырып, ағайын туыстарына айтып құт береке тілейтін күн. Көрісу тек адамдардың бір-біріне амандасып жақсылық тілейтін қауышу күні мерекесі ғана емес, шаттық пен қуанышқа, ақ бата мен молшылыққа толы бұл мерекеде мәре-сәре болған жұрт осы жарқын мен жақсы жыл 22 наурыз мерекесін қарсы алады.